Қайырлы құрметті көрермен, эфирде жаңа күн бағдарламасы. Студиямыздың қонағы әнші Зарина Омарова. Зарина Омарова, әнші, Шымкент қаласының тумасы. Бүгінде отбасын құрып, екі баланың анасы атанды. Ол жастайынан ән айтып, түрлі байқауларға қатысқан. Зарина, біздің студиямызға қош келдіңіз. Жалпы таңды қалай қарсы алдыңыз? Өте жақсы қарсы алдым. Қаншада тұрдыңыз? Нешеде ояндыңыз? Мен негізгі қазіргі таңым сағат 7-8-ден басталады. Өйткені кішкентай балаларым бар. Әр таңым сол кішкентай сәбидің үнімен басталады. Жақсы. Зарина ханым, көптен бері сахнаға шықпай қойдыңыз. Сіздің тыңдармандарыңыз сағынды сізді. Не себептен Зарина Омарова жоғалды? Не себептен? Енді ең басты себеп ол жанұя. Енді әйел адам болып келгеннен кейін дүниеге. Сен өз парызыңды, өз міндетіңді атқаруың керек деп ойлаймын өзім. Ең басы жолдасым маған қарсы қойған жоқ, өнерге шықпайсың деп. Бірақ енді өзіңнің міндетіңді атқар, содан кейін барып сен сахнаға шығасың. Сонда ән әлемін қойып кеткен жоқсыз ғой? Жоқ, әрине. Мен айтып жатам ғой қазір. Жаңағы үйде тамақ істеп жатып, мен өз-өзіме өте сенім дедім. Қазір уақыт өтеді, қазір қызым кішкене өсет, ұлым өсет, мен сахнаға шығам деп. Сол сияқты менде де өте қатты өзіме сенім дедім. Сол енді құдайға шүкір екі балам қазір өсіп келе жатыр, өсті кішкене. Сол енді қазір қалқыма... Болашақта? Болашақта емес, қазіргі уақытта жаңа ән жазып жатырмын, жаңа альбом жазып жатырмын. Бәрекелді, альбом жазып жатырмын. Альбом. Жаңа әндер, оның ішіне... Бейне баян бар ма? Бейне баян түсіріліп жатыр қазіргі уақытта. Сол енді қазіргі өмірім жаңа өнер жаққа... Толықтай жұмысқа кірістім, иә. Бәрекелді. Неше сізге енді тек қан сәттілік? Рахмет. Ал альбом деніз енді қанша, альбомда қанша ән бар? Альбом қазір жазылу үстінде, альбомның ішіне бұйырса 12 ән кіреді. Бәрі қазақша? Бәрі қазақша деп ойлаймын. Бірақ енді қазақша болатын шығар, өйткені оның ішіне және де папамның әндері кіреді. Және де қазіргі уақытта менің туған інім Азамат Омаров. Енді папамнан дарыған шығар, кішкене композиторлық несі жаңағы қабілеті бар екен, оны біз білмедік. Енді қазіргі уақытта жақын арада байқалып, бірақ ол жігіт бұрыннан бер өлең жазып жүр екен. Біз оған кішкене мән бермей қарамай. Ал қазіргі уақытта оның әндері кішкене қалай айттым, енді осы заманға сәйкес, қазіргі жастарға заманауи әндер. Сол қандай әнмен ораласыз? Қандай әнмен сізді тыңдармандарымыз, көрермендеріміз сіздің әніңізді тыңдап? Ол енді кішкене құпия болсын. Жоқ, ол лирикада емес, лирикаға да жатпайды, тез әнге де жатпайды. Бірақ енді... Папса. Аралас па? Аралас, аралас. Жақсын, өте қызым. Сіз бәрін қызықтыр жөріңізге келді. Айтпай қойды сөзі. Құпия деп қалды. Енді ол құпия болсын, кішкене енді жарқ етіп шығу керек қой. 8 жылдан кейін декретте өте сағындым. Енді айтыңызшы, бұлай, қорқыныш жоқ па? Өйткені 8 жыл сахнаға шықпадыңыз. Шынымды айтсам, қорқыныш бар әрине. Өйткені қазір кішкене бәрі өзгерген. Талғам өзгерді. Талғам өзгерді. Басқа енді адамдар... Бәрі өзгерген сияқты менің көзімше. Бірақ енді... Сол 8 жыл бұрын Зарина мен сондай бір қалқ қойған жоқ мүмде қорқпайсыз ба? Сол баяғы бұл. Жоқ, қорқпаймын. Сол 8 жылғы бұрын Зарина мен қазіргі Заринаның арасында қандай айырмашылық бар? Өнер жағынан менің қазіргі дауысымды өзгерген сияқты кішкене шымды айтсам. Қазір енді студияда... Басқа ырғақ пайда болған сияқты. Басқа бір үн пайда болған сияқты ма білмеймін енді. Өзгергені ма білмеймін, бірақ енді бір түрлі басқа бір үн шыға ма кішкене бір... Сүнгті, енді оны ала жаса... Халқым көрі жатар. Зарина ханым, дәл қазір бейне сюжеттің кезегі келіп қалды. Сонай көріп болғаннан кейін әдемі әңгімемізді жалғастырамыз. Қалай қарайсыз? Жәрет. Тамаша. Бәрекет. Қайырлы таң қымбат көрермен, эфирде жаңа күн бағдарламасы. Бүгін студиямыздың қонағы әнші Зарина Омарова. Иә, Зарина ханым, қазіргі енді сіз үйде болғанымен біледі дәрі қарайсыз немесе, радио тыңдайсыз деген сияқты. Сіздің ойыңызша дәл қазіргі уақытта шоу-бизнес әлемі, өнер әлемі қандай? Және сіз кімді атап өтередіңіз? Мына әншілер маған ұнайды деген сияқты. Өте дамыған шоу-бизнес, өте. Ол
әрине қуантарлық нәрсе, шынды айтсам. Тамаша, сіз үшін қазіргі хит ән ол қандай ән деп сұрасам болады ма? Мен өте әнші болғаннан кейін енді ән айтып жүретін шығарсыз дейді. Кентау ұнайтымаған. Кентау. Кентау ұнайт. Кентаудың әндері жақсы. Yeah. Сол енді орысшасы айтқан стиль дейді ғой енді. Yeah. Сол бап ұнайт, сосын тағы кім бар? Өте көп. Мен қазір даже біздің қаншама жастар шығып жатыр қазір. Дарын өте. Бәрі қатты ұнайды өзіме енді. Зарина, негізі әкеңіз Марат Омаров, ол кісі енді күлі Қазақтан еді ол кісін. Және ол кісі біраз шәкірт тәрбиеледі. Негізі болашақта өзіңізде осындай бір жоспар жоқ па? Әрине бар, ондай жоспарлар өте бар менде. Өйткені енді қазір кішкене өзім жаңағы өзімнің творчествамды дұрыстап алғаннан кейін әрине ондай бір мектеп ашсам ба деймін, және де өзімнің білгенімді үйретсем ба деймін. Өйткені біздің жастар өсіп келе жатқан, сен неге өзіңдің білгеніңді соларға жаңағы бөліспесе сабақ беріп жаңағы не істеуге. Мен оған өте жаңағы бұйырса болашақта бола жатар. Енді жеке өмірге кішкене ауыса кетейік. Жалпы Зарина ханым, сіз екі тамаша баланың анасысыз. Құдайға шүкір. Иә, басты тәрбие берген кезде басты қандай нәрселерге мән бересіз? Ең бастысы ол жай сөйлеп түсіндіру. Иә. Ұрыспау. Ұрыспау. Ұрысқандар кетіп қалады арасында енді. Иә. Менің ойымша тәрбие берген кезде міндетті түрде ананан қорқып немесе әкеден қорқу керек сияқты бала, әйтпесе. Қорқу керек. Өйткені Аша сөзіңді білейін, қазіргі кішкентай балалар кішкене интернет бар, басқа бар, жаңағы кішкене енді жан жақты деп айтсам да болады. Бірақ енді сол бұрынғының кішкене несін, тәрбиесін алып қазіргінің бәрін кішкене сәйкестіріп, араластырып, дұрыстап енді тәрбиелеуге өзім тырысам. Бірақ ең бастысы әкеден қорқу керек деген өзім. Тамаша. Мен өзім негізі қазақи тәрбиеге жақынмын, бірақ менің жолдасым кішкене орыс қол адам. Енді орысша өскен, орысша тәрбиеленген, кішкене орысша. Ал мен қазақ шықты, екеуміз екі жақты білемін. Дегенмен балаларыңыз екі тілді біледі. Екі тілді де біледі, иә. Жақсы. Бірақ ең бастысы бізде папамыз үйде бәрін шешетін. Балдарға қалай болады? Мен айтам, әкеңнен сұра. Иә. Ол айтады. Енді сондай тәрбие болу керек деп ойлаймын. Дұрыс. Бәрекелді. Енді Зарина, біздің көптеген көрермендерім сізді енді сағынып та қалды. Сол енді көрермендеріңізге қазір таңғы тілегіңізді жолдасаңыз болады. Енді ең басты тілерім отбасыларыңызға аманшылық, жақсылық, үйлеріңізде тек қана бақыт болсын деп тілеймін. Таңдарыңыз тек қана ашық, жарқын, күлкілі болсын. Бәрекелді. Ал Зарина ханым, сізге тек қана сәттілік тілейміз. Рахмет. Және сіздің тамаша әніңізді тыңдап қалайын деп отырмыз. Қалай қарайсыз? Өте жақсы қараймын. Болса мархабат, біз тыңдауға дайынбыз. Жарайды.
жасқанбай.